Кім болыпты? Е, ба. Видео түсіру керек еді. Не видео түсірсем болады? Уф. Далада не бар? Ана жедел кетіп, үйді жақсылап не жөндеп қоя бердім, видео түсірейінші. Бәріне сәлем, достар. Сіздермен мен, Нұрлыбек. Короче, бүгін скиннен көріп тұрғандарындай, жительдер гопник болып тұрған істеймін, типа андай бай ауылымыз ғой, почти сол бай ауылы, типа гопник келіп тұрады. Енді жительдер қайда екен? Жительдер, житель, таяғымды алайын мен қолыма. Нұрлыбек екеумін танып қалса қазір. Ақша, ақша ана жақта тұр ғой, анау. Ей, жительдер, короче, осы ауылға енді мен қарап түсіндір ма? Кетші. Қалай кетші? Қозғалмайды ғой. Е, стенасын ба, не қозғалмайтындай, е? Ал стена ғой. Короче, бейбилер, маған ертеңге дейін миллион қойып тастайсыңдар, әйтпесе Нұрлыбекті аламын да өлтіріп тастаймын. Е, өзі білейін. Нұрлыбек по-любому саған бармайды. Ош. Ей, кассир, короче, да, маған 2 миллион теңге дайындап қой. Короче, сен төртеуінен 250 мыңнан төртеу ғой, короче, алып келесіңдер маған, түсіндір ма? Е, қатаймашы, бір жыл ұқсат жүре. Қадай ғой. Еу, мына палкадан, битадан қорықпасам да бар ғой. Е, битадан қорықпасам, мынау бар ал, не істейсің ал? Е, мол, братан, енді әкеліп беремін ғой, болды ғой, давай, кете бер. О, өйстіп осылай істемесе ал келмейсіңдер, а тыңдамайсыңдар, тез тез дайындап қойыңдар. Уже ілінді, достар, айтқанға. Білмеймін, мына скинді тауып алдым, соны киіп алғансың. Айдар да жоқ, бірге гопник болатын бар ғой. Енді жалғыз өзім жүрмін ауылда. Кім кіреді, айтпашы, командасын жазып кеттім. Айтпашы, мен базымды Айдар алып кетіп еді. Қай жақта ол? Базымды көрмей қалдым ғой мен вообще. Үйге барамын ғой деймін. Үйге барып, ұйықтап, комп ойнап, Айдардың бөлмесін ойнап айтамын. Айдардың бөлмесіне не болып жатыр? Айдардың төсегіне жатып ұйықтаймыз, кеттік. Е, жительдер, ана гопникке не істеймін, ақша беремін ба? Е, бауырым, енді ақша бермесе өлтіріп кетті ғой анау. Түрмеден қашып кеткен ба бірдеңе. Сол. Түрмеден қашып кеткен ұқсайды шынымен бар. Бере салайық ақша, кімде бар? Жаңа бәрімізге 250 мыңнан тастап кетті ғой, алып келесіңдер. Иә, иә, 200 мың, 250 мың деді. Бірақ менде 50 мың жоқ, 200 мың беремін. Е, онда давай 200 мыңнан берейін, мен 50 мың үй тамақ балалар алады ғой. Давай, давай, берейік сен. Так, сундукқа әкел бәрін. Сундукқа салып апарып берейік. Гопник, братан, шықсаңшы. Не деп отыр, е? Мен гопник, а, жоқ, бұл видео екен, ұйықтап қалыппын. Трезубец, а, аналар екен ғой. Достар, короче. Короче, бар ғой, олар сеніп қалыпты. Ақша әкелді ме, көрейік, қызық болған. Есікті ашып қойыпты ғой, түн батып кетіпті ғой, ұйықтамайсыңдар ма десем. Братан, алып келдік, міне, ішінде 250 мыңнан бәрі. Е, мен сендерге не дедім? 250 мың деген жоқпын. Дұрыс қой, братан, 250 мың құлағын естімей ма? А, давай. Қайсы? Сен төртеуің ба манағы, басқа адам емессіңдер ма сендер? Жоқ, жоқ, братан. Охо. Болды ғой, мен Дубайға қашып кетемін ғой мен. Болды. Жительдер, рахмет. Ренжімеңдер, мен Нұрлыбекпін. Е, Нұрлыбек, не ойлайсың? Қарыз ғой. Әкел ақша. Мына маған ақша әкел дейді. Қазір өлтіріп тастаймын, ойын ойнап. Бүгін пранк видео ғой, достар. Житель, братан, кешірші. Сен менен үлкенсің ғой, базар жоқ, бірақ мен гопник болғаннан кейін қорықтым да сен. Иә, иә, зәрем алмады ғой, өлтіріп тастаймын деп. Сол үшін әкеліп тұрмын, ақша берді ғой. Ақша ма саған керегі? Ақша ма саған керегі? Мә онда, мә онда, мә онда, алыңдар. Мә, сундуктың ішіне саламын. Короче, аласыңдар өздерің, түсіндіңдер ма? Е, Нұрлыбек, енді пранк ұста, таяқ. Қалай таяқ ішіне? Ақшаларың жерде жатпасын. Ақша деген жердің кірі. Ой, жоқ, қалай, қалай еді? Қолдың кірі екен айтпақшы. Короче, ақша қолдың кірі, жерге тастамаңдар. Ұйықтаңдар. Е, қаз қалай ұйықты? Сен үшін бағанадан бері жаңбырда 2 сағат тұрдық қой, тұрмайсың. Е, просто ұйықтап қалғанмын ғой, не болды? Ұйқыңды деп ұйықтап жатырсың ба, не істеп жатырсың? Қалай ұйықтайтын шаруам болмасын, не дейсің ғой, не айтамын. Давайте, жетілдер, кеттік. Давай, басыңдар. Достар, короче, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сендермен болған мен, Нұрлыбек, және де алданған жительдер. Жақсы, давайте, ана тіркел, лайк бас, актив көтереміз, көтеріліп жатыр. Жақында, жақында, жақында 100 подписчикке жетеміз. Уи, уи, міне, Шелби Стайлға кім кіргісі келеді, сол айтсаң, кіреміз деп нөмірлерін жазып кетіңіз. Сосын давайте.